Жер планетасы туралы 10 дерек. Күн жүйесіндегі тіршілігі бар жалғыз планета. Қазіргі таңда Жер Күн жүйесіндегі тіршілік дәлелденген жалғыз планетасы. Жердің шамамен 71%-ы сумен жабылған. Мұхиттар, теңіздер, өзендер мен көлдер бүкіл жер бетінің көп бөлігін алып жатыр. Жердің атмосферасы тіршілікті қорғайды. Атмосферада оттегі 21%, азот 78% және басқа газдар бар. Ол метеориттерден, ультракүлгін сәуледен қорғайды. Гравитация жерде заттарды ұстап тұрады. Жердің тартылыс күші адамдардың ауа мен судың жер бетінен қалуына себеп. Жер өз осінен айналады. Жер өз осінен бір рет толық айналу үшін шамамен 24 сағат бір тәулік қажет етеді. Бұл күн мен түннің ауысуына себеп болады. Жер күнді 365 күнде бір айналып шығады. Бұл бір жыл. Күнге жақын әрі алыс болуына байланысты маусымдар жаз, күз, қыс, көктем пайда болады. Жердің ядросы өте ыстық. Жердің ішкі ядросының температурасы шамамен 5000-6000 Цельсийға дейін жетеді. Жерде магнит өрісі бар. Бұл өріс ғарыштан келетін зиянды бөлшектерден қорғайды және компастың жұмыс істеуіне мүмкіндік береді. Жердің серігі Ай. Ай Жердің жалғыз табиғи серігі. Ол теңіздердегі толқындарға әсер етеді және түнде жарық береді. Жердің жасы шамамен 4,5 миллиард жыл. Ғалымдардың пайымдауынша, Жер осыдан 4,54 миллиард жыл бұрын пайда болған.